Көп ішінде отырып, бір әруақты ер сөйлесе, былайғы халық жым болар. Мұрат Мөңкеұлы. Патшалы Ресей 19 ғасырда қазақ жерін отарлауға бел шешіп кіріскені мәлім. Дала төсіндегі бойсұнбаған көшпелі қазақ ауылдарына дүркін-дүркін жазалаушы отрядтар жіберіп отырған. Сол кезден қалған орыс офицерлері айтып деген әңгіменің бірі мынандай. Біз алыстан көрінген 4-5 киіз үйге жақындаған кезде киіз үйден 10 шақты адам көрінді де, кенет жер қайысқан қолға айналды. Жердің астынан шықты ма, түсінбедік. Осынша көп әскердің мысы басып, кері қашуға мәжбүр болдық дейді. Аз қазаққа айбын беріп, дұшпанын дүркірете қууға көмектесіп тұрған бұл не күш? Бұл әруақтың күші еді. Әруақ қазақтың бірінші сүйеніші, қысылғанда қолдаушысы, тарыққанда демеушісі, жалғыздықта жебеушісі болатын. Қазақ ең әуелі әруаққа жақпас қылық істеуден қорқатын, өйткені әруақ біздің үстіміздегі ата-бабамыздың рухы. Ол ұрпағының келеңсіз қылығына бейжай қарамайды, шамданады, жазалайды. Алла атқан оңалар, әруақ атқан оңалмас. Алла кешіргенді әруақ кешірмейді деген мақал соның дәлелі. Байбақты Науша батыр шағын денелі, шалт қимылды әруақ қонған ер болыпты. Жауға шапқанда артынан қарағанда биіктеп бара жатқандай, алдынан қарағанда көбейіп бара жатқандай көрінеді екен. Көксүңгілі орыстың жазалаушы отрядына жалғыз өзі шапқан кезде көбейіп көрініп, жау кімді атарын білмей тұра қашқан. Адай Досан батырдың оққағар әруағы болған. Әруақ қолдап тұрған батыр ештеңеден қорықпайтын. Өлем деп қарамай, азды көп жауды санамай ақырып жауға тию аруақты ердің ғана қолынан келер іс еді. Тұрақты армиясы жоқ, мал бағып көшіп қонып жүрген шашыраңғы қазақтың осынау кең даланы қорғаудағы ерлігін әруақтан айырып айту мүмкін емес. Қазақтың әруаққа сыйынуы одан құдай жасау емес. Құдай мен арадағы әруақтың дәрежесін білгендігінен еді. Әруақ құдай мен адам арасындағы байланыс жолы болатын. Физикалық дүниеде жүргенде әруақты аттап өтіп, бірден құдаймен байланыс орнатам деу ақымақтық. Бұл бейнелеп айтқанда, ауылдағы қазақ құдыққа түсіп кетіп шыға алмай тұрған кезде дауысы жетер жердегі көршісін емес, президентті көмекке шақырған сияқты әрекет болмақ. Адам 7-ші сатыда ментал дүниесінде ғана құдаймен тікелей байланыс орната алады. Құдайсыз қоғамда 70 жыл өмір сүргенде қазақ жақпас қылықтармен әруақты әбден бездірді. Одан кейінгі 30 жыл сананы дінмен отарлауға арналды. Дінбасылар тарапынан әруақты мүлде ұмыттыруға күш салынды. Бұл қазақты рухани қуатынан айырып, басқаруға оңай зомби қылу үшін жасалды. Қазақтың үш биі туралы Төле тауып айтады, Қазыбек қазып айтады, Әйтеке батып айтады деген сөз бар. Тауып айту үшін талант, қазып айту үшін білім, батып айту үшін әруақ керек. Әруақтың күші тек қана бидің тілінде, батырдың қимылында емес, батыстың ән жырында да бар. Сенбесеңіз мұхиттың әнін, сүгірдің термесін тыңдап көріңіз. Тастайбекұлы. Оқыған Қуат Ахметжан.